Алматыда республикалық робототехника олимпиадасы өтіп жатыр. Бұдан үздік шыққандар арасынан қазақстандық команда жасақталады. Олар халықаралық кезеңге жолдама алады. Қазір осы шарадан әртесім Қарлығаш Қайыпбекова тікелей байланысқа шығып қатысушылардың дайындығы туралы айтады. Қарлығаш, қайырлы күн. Балалар қандай роботтар жасаған екен? Олардың осы салаға деген қызығушылығы қандай? Қайырлы күн, астаналық әріптестер, амансыз ба, қуаныш. Я, өзіңіз атап өткендей, Алматыда робототехника олимпиадасы өтіп жатыр. Мен өзім осы балалардың қолынан шыққан дүниелерге қатты қызығып тұрмын. Мұнда роботтардың неше түрі бар. Осының бәрін оқушылар жасат дегенге екінің бірі сене бермейді. Еске сала кетейін, бұған дейін аймақтарда іріктеу кезеңі өткен екен. Оған 900-ге жуық оқушы қатысыпты. Соның 300-ге жуығы ғана республикалық олимпиадаға жолдама алған екен. Жыл сайын робототехника олимпиадасының тақырыбы өзгертіп тұрады. Біріккен ұлттар жаңағы ұйымының тұрақты даму мақсаттарына сәйкес биылғы тақырып әлемді байланыстыру деп аталады. Яғни логистика мен инфрақұрылым саласын жақсартуға арналған. Бұл олимпиадаға 6-шы сыныптан 11-ші сыныпқа дейінгі оқушылар қатысады. Яғни жас мөлшері 10 жастан 18-19 жасқа дейін. Мен осы жаңа осы тікелей эфирге шығар алдында бір-екі оқушымен тілдескен едім. Қазір сол балалардың жобасымен танысып көрейік. Қателеспесем, атың Нұрлыбек. Қазыбек. Қазыбек. Қызылорда облысынан келдің-ау деймін, иә? Жоқ, Атырау облысы. Атырау облысынан. Мен жаңа бірнеше баламен тілдестім дағыны, жаңа қателесіп жатырмын, кешір ғой. Өзіңнің жобаңды таныстыра қойшы. Енді жалпы жобамыздың атауы газ бен өрттен сақтану жүйесі. Жалпы бұның жасау себебіміз осы Қазақстанда соңғы жылдары өрт саны тым артып бара жатыр. Соған байланысты осы құрылғын жасадық. Бұл құрылғы газды, өртті, түтінді және әртүрлі газдарды сезеді, тұрмыстық газдарды. Және жалпы басқа құрылғыларға қарағанда нарықтағы. Оның бағасы бұл өте арзан. Егер сіз осы үш түрлі функционалды бөлек-бөлек құрылғымен алатын болса, ол 40-50 мыңдай шығады. Ал бұның бағасы 8-7 мың теңге ғана. Сосын бұның негізгі инновациясы ол IoT технологиясының негізінде жасалған болғасын, бұның ішінде Wi-Fi модуль бар. Ол Wi-Fi модуль арқылы Wi-Fi мен жұмыс істеп, біздің жасалған мобильді қосымшамыз арқылы сіз ауаның температурасы, ылғалдығы, метан, пропан, түтін, сутек, ауан ластану деңгейі секілді LPG газдардың концентрациясы, тағы басқа ақпараттың бәрін біліп хабардар боласыз. Одан бөлек, егер бұл газ ағып жатқан, газдың шығып жатқан немесе өрт басталған білетін болса, анықтайтын болса, осы детектордың өзі де сіз жұмыста қайда отырсаңыз да, өзің үйде ұйықтап қалсаңыз да, осы мобильді қосымша дабыл қағып, сіз міндетті түрде осы не болып жатқанын біліп отырасыз. Ой, рахмет. Жобаның үздік шығуына тілектеспін. Мына жерде тағы бір жоба бар, бұл суға қатысты. Өйткені арал деп жазылып тұр роботтың сыртында. Өзіңді таныстыра ғой, қай жақтан келдің, осы жобаны қалай десең. Саламатсыз ба, менің есімім Қанеев Нұрлыбек. Біз Қызылорда облысы Арал ауданынан осы олимпиадаға арнайы келіп отырмыз. Және де менің қасымда Камал Ілияс деген досым. Жақсы, осы жоба туралы айтып бере аласың? Бұл роботтың атауы бізде Водоход Арал 2023. Бұл робот жол және жер талғамайды, және де құрлықпен, яғни сумен жерге байланыс орната алады. Және де осы механизм туралы досым айтып өтсе. Бұл роботтың әртүрлі датчиктардан тұрады. Температура датчигі, су датчигі, ультразвуковый және кәдімгі камера, үлкен спектрді көретін. Бұл датчиктардың бәрі су астында адам іздеу және адамның қаяқта орналасқанын анықтау және де басқа су астындағы зерттеуге арналған робот. Бұл құрылғы судың астында көреді, судың температурасын біледі. Иә. Адам батып кеткен жағдайда тез табуға көмектеседі. Иә. Қайғылы жағдайларды орын алады деп есептейсіз. Иә. Бұл роботты біз енді болашақта полностью жасап және де деген производствода шығарып көп қолдануға, адам құтқаруға көмектеседі деп үміттенеміз. Жақсы, рахмет. Және де осы экранға назар аударсақ, біздің болашақта роботтың болмасы да жүреді деп үміттенеміз.
Я қуаныш, мне біздің де осындай талантты, өте білімді балалар бар, робототехникаға өте қатты қызығат, мне көріп отырмыз, 300-ге жоқ бала қатысып жатыр. Мен еске сала кетейін, бұл World Robot Olympiada, бұл дүниежүзілік робот олимпиадасы, осыдан жасақталған қазақстандық команда, осы күзде Панамада өтетін дүниежүзілік робот олимпиадасына қатысып, біздің еліміздің намысын қорғайтын болады. Қарлығаш, рахмет сізге. Айта кетейік, Алматыдан тікелей байланыста әріптесім Қарлығаш Қайыпбекова болды. Жаңалықтарымызды әрі қарай жалғастырамыз.